Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум аға. Армысыздар ағайындар. Ассалому алейкум, құрметті көрермен. Аға, осы YouTube-та бір видео жіберді бізге. Соны көріп, сізге жібердім, қарап шықтыңыз таңбалар туралы. Кириллица таңба ма? Негізі орыс ғылымдары соны зерттеп жатыр ау деймін. Осы туралы әңгімеңіз болса. Жалпы енді мынау әлем тарихына қарасақ та, бүкіл қандай оқиғалар қатса, барлық негізі Нұх пайғамбарында кемесі Қазыртқа тоқтан деген мына сақ жерінен басталады да, қазақ жері. Қазақ жерінен басталады, сол қазақ жерінен басталады, бүкіл өркениетте, мәдениетте қазақтан басталады. Оған біздің табылатқан жа алтын адам деп отыр, ол саймырын табылды, кесе табылды, таңба, біздің таңбалы тастар бар, шешілмеген нәрсе. Кезінде отырар кітапханасы болған дегенде тарихта тұр, оны өртеніп кетті, бірақ оның бәрі отырар кітапханасы. Александрия кітабының екінші орында негізі сол Александрия кітапханасының бәрінің түп негізі отырар кітапханасы болады да. Сол отырар кітапханасында құпияларының бәрі, яғни қазақ халқы анау сол адам атадан бастап бізде жазба әдебиеті болған, бізде мәдениет өркениет болған, бірақ араларда үзіліп қалып мынау әлемнің қазақ халқы, жалпы біз сақтың негізі мирасымыз әлемнің жан тәрбиелеуші ұлт боламыз. Ең мына құдайға шығатын баспалдақ ол араб елі емес, ол қазақ елінде тұр мінекей. Құдайға шығатын құдай патшалығында өмір сүретін қазақ елінде тұр. Араб елінің бұл осындай құранды түсіндіру, оның бір орта топ болып қалыптасуының өзі де айналып келгенде біздерге Ыбырайым сақтың ұрпағы ғой, арыларын тарайды. Сақтан таңдау арлар деген сол. Ыбырайымның ұрпағынан Ыбырайым пайғамбардың сол қағбаның өзі Ыбырайым пайғамбар салған ғой. Сол Ыбырайымның, яғни біздің қазақтың қолы тұр ғой ол жерде енді айналып келгенде. Қазақтың ұрпағы Ыбырайым пайғамбар. Міне осындай жағдайда қазір қазақ елін жалпы айналқына бір нәсілдердің тәрбиешісі. Мына қанша дегенмен де білімді меңгеру, мына дүние тіршілігіндегі мынау қандай болсын өндіріс салаларының бәрін меңгеру, ол қарсылықтармен әбілспен байланысты. Бұндай салымен айналысқаннан кейін адам баласының жаны міндетті түрде азат болды. Дүниенің соңына түскеннен кейін, дүниенің қазіргі осы әлемдегі осының бәрі қаншама техниканы шығарып жатыр, оның бәрін алланы, бірақ онан кейін олар сонымен бірге ол жанды да сол алтында ұстау мүмкін емес. Яғни ол жындар елімен байланысты, ол барлық ол қарсылықтың, яғни әбілспенен ол міндетті түрде байланысты. Мұндай жағдайда сол жандарды Алла тағаланың әділдігі енді оны қайттан сол нәсілдердің жан қуатын көбейту керек, яғни теңеу керек екі басын. Жын мен жанды. Сондықтан мына араб елі ол орта топ, яғни орта топ бұл екі ортаға тазарынады араб елдерінен. Қандай нәрсе болсын мына қара нәсілдер ол осы араб елінен тазарынады да, енді қазақ елінде деген кезде қазақ халқында жанды өсіреді, көбейтеді. Қазір сол ғұламалардың бәрі қазақ халқының сөзі ұзын, біз ақылға өте бейміз ғой, ақыл айтуға баланы. Біз кәдімгі кішкентай бір шамалы нәрсе болса, бұл білгенімізді ақыл қылып соны айтуға дайын тұрамыз да. Қазақ халқы осыны бізде қазір, біз әлемнің барлық Ломоносовы да, бүкіл Менделеев де, барлық әлемдегі ғұламалардың бәрі, мінекей арабтардағы сахабалардың бәрі жандар қазақ елінде қайтадан өнім береді. Міне өнім берген, өйткені Алланың елшіменен кездескен кезде мен соны сұрадым ғой, осы сахабалар, мына осы қазақ еліндегі қазір осы ата жолында осы кәрімат болып, осы қасиет меңгеріп сондай болып жатқандар ол қаяқтан шықты деп аяқ астынан, олар сахабалардың жанымен байланысты деді. Бұны ма? Мына қазір енді қазір ол ата жолында мына сахабалармен байланысты дінді меңгерген соны араб арқылының бәрі айналып келгенде, мына қазір ата жолына келіп сол мына әруақшыл болып дінге құмар болып жатқандардың бәрі, сосын көп мына арабтың мына діншілдердің бәрі қазір масхаб болып жатқанның бәрі осылай нәсіл белгіленген. Бұл құбылыс, заңды құбылыс. Сонымен бірге енді сенің маған дініңнің маған қажеті жоқ, мен тек мынау ғылымменен айналысамын деп мына білімді қауым бар ғой қазір. Ештеңе ол білгісі де келмейді, түсінгісі де келмейді. Олар кәдімгі европалықша өмір сүретін, осылардың бәрі сол европалық кезінде осы болған ғалымдар жаңалғашын, яғни сендерді бүкіл оқиғаларды жаңбыр сияқты алдарыңды айналдырамын деген нәсілдер осылай айналып тұрады, оқиғалар қайталанып тұрады. Сол оқиғалардың бәрі әлемдегі сол бұрынғы ғалым болған, әлемдегі бұрын болған солардың бәрі қазір біздің білімді қауымымыздың ішінен шығып жатыр да, нәсілдер солай. Енді осылардың арасынан Алла тағала енді бұл енді әлемнің бәріне бұл өзінің
құпиясын түсіре бермейді. Әйлем бәріне шындық ашылатын жер қазақ халқы. Соны кезінде Ғиса пайғамбарымыздан сұраған ғой. Сіз осындай, сіз енді көктен түсем дейсіз, өзін ұрық болып. Сол қанды қай жерге келесі деген кезде, сол кезде айтқан екен да, қай жерде құзғындар көп болса, мен сол жерге келемін деп. Яғни бүкіл әлемдегі құзғындықтың бәрі қазақ елінде тоғысқан. Енді Әбілістің ең жоғарғы дәрежесі ол ел білу, ел білу арқылы халықты сол өзінің саясатын ұстап тұру азғындыққа, ол біздің мысалы Назарбаев. Назарбаевтан үлкен Әбілістің ұрпағы жоқ әлемде. Өйткен ол кез келген әлемнің ел басшысын ол дүзе бүктіре алады да, әйтеуір көндіреді. Нерзеге. Оя, сондай, енді сол Назарбаевтың сондай қулығының арқасында Қазақстан дүние тұрғысында барлық әлеммен тең дәрежеде. Десе, сонымен бірге бүкіл зұлымдық та қазақ елінде сол Назарбаевтың ықпалымен болды мінекей. Қазір мына түрмеде жатқан жас соттан осылардың бәріне, осының бәрі Әбілістің ұрпағының өнімі ғой енді. Қазақ халқын не істеу керек? Бір жағынан ауыз бірлігін жою керек, өзара бір ұлтты қазір біз 100-ге бөлініп кеткенімізде, біз өзара ағайын. Міне осындай жағдайда енді Алла Тағаланың мына қияметтің үкімі бар. Қиямет шын деген сөз, қияметтің үкімі түседі, сол бұрынғы құндылықтардың бәрі ашыла бастайды. Яғни қазақ халқында осыған лайықты соның бәрін жеңетін құндылықты алдына да біздің өмірден өткен әулие билер өткен, бүкіл мына сол отырар кітапханасының өзі тығылып жатыр. Сол әлем таң қалдыратын нәрсенің бәрі қазақ елінде бар да. Бірақ біз соған өзімізді қарсы шығуға қазіргі мынау орыстан опты алып тастау керек, мына орысты неғылу керек, латын таңбасын неғылу керек. Осылардың бәрі айналып келгенде сол нәсілдер, бұрын орыс болғандар. Көрін ба, шиванизм бәрін. Біз осы арқылы олар өздерінің әр қайсы өздерін құдай қылған мінекей. Өзгерту керек. Міне осындай жағдайда мінекей қазір орыс халқы мінекей. Шыңғыс ханды зұлым дедік, тарихты өзгерді бізге дәлдеп берді. Шыңғыс хан қазақ екен. Оның енді Шыңғыс хан бабамыздың зираты Тарбағатайда жатыр. Ол құдай қаласа ол да ашылады. Сонымен бірге қанша мұрағаттардың бәрін соны отырар қаласын өртендеді. Оның өртенбегені расталды. Енді осында құпия ашылады. Енді алдыда кириллица деген ол орыстыкі қазақта болмаған деп, енді сен орыстар осын пайдаланып 49 таңбалы біздің бұрынғы ұғыны жазбамыз бар дегенді қазір соны жарылып олар меншіктеніп жатыр, қуанып жатыр. Және сан ғылымы деген сайрандағы сансыз бап дейді ғой. Сан ғылымы, сандыбат сарай деген мына Әл-Фарабидің шыққан ұлықбектердің шыққан бәрі сан ғылымымен болған. Қазақ халқы сансыз өмір сүрмеген. Бәрі санменен байланған, ол қазақ құндылығын сол санмен байланысты 49 таңба Құранның құпиясын шешетін таңбасы кезінде сол қарасаң сақтардың 7-ші ғасырда пайдаланып 7-ші ғасырда сол таңбасы бізде пайда болған. Яғни Құранның құпиясын шешетін таңба бүкіл таңба қазақ халқында тұр Құран үнінің. Бұны енді қазір орыстар пайдаланып отыр. Бұған енді қазір біздің латинисті өйткені неге ол арсыздық қой. Ар деген намыс. Мысалы сол Тоқаевта да, Назарбаевта да, бүкіл білімді қауымдарда намыс жоқ. Намыс жоқ. Оларда неге? Атақ. Бұларда қалайда біз соны бір өзгертіп, біз халық кезінде осындай тарихта деген сияқты атақ қалдыру үшін осындай жасап отыр. Бұлар атақ құмарлар. Атақ бар жерде шатақ бар, шатақ бар жерде иман жоқ. Имансыздар ғой. Сол қазір имансыз қауым біз латын таңба қалайда ауыстырамыз деп соған 1 триллионнан астам ақша бөлініп қойды. Ол деген қаншама қаражат міне. Ибіліс осылай бізді шаштырып жатыр. Бірақ енді Құдайдың үкімі бар, қалайда біз әруақтардан көтеру керек, қалайда халық ояну керек, ертең осы дәлдене бастайды. Ол қалай? Енді дәлдені Құранды мына Қалипалтай аудармасын өткенде айтты ғой, өртенгенін сол соқ алтымен шықты. Жаңа қазақ тілі деген өртенгенін соқ алтымен тұрды. Енді ол оттегі жетіспей қалғанда оның сылтаулары көп. Бірақ енді қарағанды ертең мына Құранды Қалипалтай қазақшасын кері жазбамен оқығандарда ерекше өзінше аянға түске жалғана бастайды, адамды қуаттала бастайды. Енді сол дәл соны латын таңбасымен жазсаң, керінше адамдарда мазасыздық қойлады, жын кіре бастайды. Дәлдейді осының бәрі. Ертең мынау соқыр аурулар көбейеді. Латын таңбасыменен бұл қандай Құдайдың тағы әділдігі?
Мысалы, сен бұны кер жазбасын, мұна латын таңбасын сен қабылдамайсың, дұрыс емес деп ойлайсың. Дұрыс емес деп ойладың ба, сен өз отбасыңа қорған салып тұрсың сонымен. Алла Тағала сенің осы ниетіңді қабылдады да, сенің балдарың сол латын таңбасын мемлекет мұна ел билік зорлап латын таңбасымен оқытқанмен де, сенің балдарыңды қорған болады. Әкесің сен. Өйткені сен қабылдап тұрған шоң. Керісінше, мынау ұғып атқандар бар, латын таңбасымен біз ділді өзгертеміз, біз құдай боламыз деп атқандарға, құдай соның ұрпақтарына ертең соқырлық жібереді, ауру жібереді. Бұл неге? Сонда қазақты осылай тазартады. Әркім ертең о дүниеге барғанда, құдайдың алдына барған кезде, Алла Тағала мен білмедім деп айта алмайды. Өйткені ол өзі ерікті түрде өзінің отын басын жойға осындай қызмет жасап жатыр. Назарбаев болсын, Тоқаев болсын, бәріне оның айналып келгенде ертең масқара болатын тарихта мінекей орыстар тағын ашып отыр. Ана 49 таңбалы бізде болған және ә деген әріп тұр онда. Ә деген әріп деген ол әлемде жоқ, тек қазақтағы бар ғой. Соны дәлдеп тұр. 7-ші ғасырда өзінде бізде ә деген әріп болған, үніміз болған. Осыда ә деген сөз жоқ. Жоқ қой, әне айта алмайды ол болған менде. Олар соны өзінше басқа шығып отыр. Енді бұны қазір біздің ғалымдарымыз, мына есепшілеріміз, математиктеріміз соның таңбаның санын шешудің орнына олар білмегендей, көрмегендей болып отыр да. Бұл не? Осыны пайдаланып енді ел билікке де осы қолайлы. Қазақтың осындай мәңгүттенген, төмен қалған өздерің заң арқылы мал сияқты, қой сияқты бағу, сендерді біз ғалымды қыламыз, сендерді біз осындай кереметке жеткіземіз деген, олардың өзінің дүниенің әбілестің жоспарын әрі атқару, ол Назарбаевқа да, Тоқаевқа да, кәдің білімді қауымға оны отырғандардың бәрін қолайлы. Бұл жерде не болады енді? Бұл жерде қазір ақылдың жетелігі деген болады. Маңдай көз деген болады. Міне осы жағын мына қанша дегенмен олар ойланып отқан жоқ. Халық бірте рухани ұйқысынан ояна береді. Міне адам рухани сен ұйқысынан ояндың ба, сен латын таңбасын бәрі қабылдай алмайсың. Мейлі. Сен оны жазғанмен де жазың кім еді, ұмытып қала бересің, жаттай алмайсың. Сондай андай адамда мынау иммунитет рефлекс дейді ғой, сондай пайда болады. Сенің балаңның өзі соны оқыс келмейді, анау оқу төмендеп кетеді, сен амал жоқ, ана кирилицамен оқытатын орыс мектебіне бересің балаңды. Міне осындай байлауды, сосын халық көтеріледі бұл жерде. Халық ертең руханиңыз көшеге сен дүниемен емес, халық мынауыңды жой деп, халық мектепке баласын бермей қояды. Осында үлкен біз сонда эволюциялық, ана эволюция деген осы мінекей. Осыған халық қосылған кәдімгі ашықтан ашық қарсылатынға ел билік арандаватып, осылай масқараға біз келе жатырмыз мінекей. Сонымен бір бұл жерде не, қаншама миллиард емес, триллион ақшаны босқа шашып отыр да. Әлі шастырып отыр. Ол деген қана біздің қаншама отырып мынау беретін жерді өңдейтін ауыл шаруашылығына қаншама ақша қойып отырған. Соны ақшаны бостан бос шашуға қазір соған құмарып отыр. Бұған енді қайта-қайта біз айтып жатырмыз, жазып жатырмыз, болмайды деп жатырмыз. Енді қазіргі біздің мына сырқат белгі деген санмен беріп отыр ғой. Соның негізі ғой санда тұрған міне. Сол біздің сырқат белгінің сандық белгілерін қазір сол орыстар айтып отыр, міне руна жазбасында тұр деп. Сол сырқат белгіндегі сандарменен біз қазір таңбаларменен біз сырқат белгісін сонда есіп жатырмыз. Мынау әкесін айтатын. Мақсат пәленше деп жаңа өздерінің аттар әкесін айтқан, сол әкесінің күнәсіне жалғанып кетіп жатыр деп отыр. Ол әкесінен ол кеше ашықтап өлген шығар, кеше мүмкін мына соғыстың кезінде кенше барымташы болған шығар, әйтеуір күнә жасады ғой өмір сүргеннен. Бәріміз де күнә жасаймыз. Ол Алланың белгілі уақыттарда ол өзіңе қортуға, ұрпақтарыңа қойытқан жүктер дейді оны. Құранда айтқан, оны жүктер деген. Сол жүктерді қазір еріксіз де біз балаларға арқалатып жатырмыз. Яғни оны оп еп жалғау керек, түзету керек. Бұл үшін не керек? Біз жерде иманды басшылар керек. Халықтың болашағының тағдырын ойлайтын болған. Қазір халықтың тағдырын Тоқаев та ойлана алмайды. Анау отқан парламенттегілер де ойлана алмайды. Оларға неге? Халықтың тағдыры оларда қалайда халық мазасынан болсаң, тек біз дүниені дұрыстаса екен, біз ана басқа жерге, иә, дүниеге шетел сияқты өмір сүрсек, біз бәрін құтқарамыз деп отыр да. Европа боламыз деп отыр. Европа, бірақ ол болдырмайды да, ол болмайды да. Қиямет оқиғасы арта береді. Енді қазір осы күн суытып тұр ғой. Ертең кенеттен күн жылиды да, жаңбыр жауады. Кенеттен күн жылып жаңбыр жауды. Бұл не? Осы қияметтің белгісі ғой. Қыстың күні күн ысып жаңбыр жауы деген ол тарихта болмаған жағдай ғой мінекей. Бұл деген не? Алла Тағаның ескертуі бұл. Хабар. Хабар ашық белгісі. Сонымен бірге енді қазір осы латыншыл, обты неғандарын еркектерді Алланың бұлда құтқарып еркектерді жүрек ауыр көбейеді.
аяғасынан жүрек ауыр көбейеді. Ертең күн ысығаннан кейін мына ол неге осы табиғаттың құбылысының өзі адамдардың ішіндегі мына өзгерісті оған біз тез бейімдене алмаймыз. Мысалы, саған тақия киесің, бойың өрісің бар, сен қазір күніне өзгеріп отырса да, сен тез бейімделесің. Мінекей. Жерден қаншама радиация шығып отырса да, саған қауіп жоқ. Ал анау жалаңаш жүретін, қар құдайға теріс шығын өзін тәңір сіңгендерге, оларда кенеттен ауру пайда болады. Іштегі анау мақұлықтар оянады. Сонда жүректер ауру көбейді, сол жүрек ауруларының бәрі енді Қабанбай батырдың басына барып түнесе жазылып кететін болады. Міне көрдің бе, ол Алла Тағала осылай мұқтаждық қояды да, сосын амал жоқ Қабанбай батырдың сол мына достықтың бер жағында 18 шақырым жатқан ол мойындайды. Халық мойындатайды. Сонымен бірге енді Абылай хан атаның басынан мұрағаттар табылады. Сол мұрағаттар табылады. Және Абылай ханның басынан мына шетін енді айтып отыр, ұлсат беріп отыр, Алла Тағала сендер орысшаға аударып, орысшаға басқа елдерге аударып, мына неғылымда халықтар сол кезде келіп тартылады. Абылай хан атаның басынан келіп басқа өзге ұлттар келіп сол жерден олар қуат алатын болады. Анау аутизм аурулар, даун аурулар жазылатын болады. Сондай бір жұрттың жол ашылатын бір ерекше сондай құбылыс болады. Міне осыған біз келе жатырмыз мінекей. Орысшаға аудар деп атырмыз. Орысшаға аудар деп атырмыз. Мына осы тақырыптар орысшаға аударады.